сәлеметсіңдер ме балалар қазір бізде математика сабағы сабақтың тақырыбы өзара кері амалдар бүгінгі сабақта өзара кері амалдар тұралы және қосудың ауыстырымдылық қасиетін түсінетін боласындар. келесі тапсырмаға назар аударайық спорттық құралдар суретке қара спорттық заттар туралы мысал құрастыр берілген мысалдарға қандай кері мысалдар құрастыра аласың жоғары сөреде неше шлем тұр алты төменгі сөреде неше шлем тұр бес барлығы қанша шлем алты қосу бес мысалы жаз алты қосу бес тең он бірге ал енді осы есепке кері мысал келтіретін болсақ онда он бірден алтыны азайтсақ бес болады немесе 11-ден 5 алғанда тең 6 болады екен осы есептер кері есептер болып саналады балалар яғни қосуды азайтумен азайтуды қосумен тексеруге болады балалар сендерге спорт ойындары ұнайды ма спорт ол ден денсаулық кепілі немесе дені саудың жаны сау дейді яғни балалар сендер спортпен айналыссаңдар дендерің сау болады ал енді біз мынандай тапсырма орындаймыз мектепте хоккей үйірмесіне екі оқушы футбол үйірмесіне үш оқушы қатысты барлығы неше оқушы үйірмеге қатысты осы есепті шығар және кері мысалдар құрастырып көр тапсырманы орындап болсаңдар өздеріңді тексеріп шығындар. қазір балалар сәл демалып алайық сергіту сәтін орындаймыз қайталаңдар бір екі еңкей бүгілмесін тізең үш төрт шалқай иілмесін тізең қолды көтер аспанға саусақты соз жасқан ба? балалар келесі тапсырмаларды шығарып көріңдерші Суреттерін артында қандай сандар жасырылған екен қанеке есептерді шығарып тауып көреміз есептерді шығарған кезде нені байқадыңдар балалар есептерді шығардыңдар ма балалар Қанеке өздеріңді тексеріп көріңдер дұрыс балалар қосу мен азайту өз ара кері амалдар қосуды азайту мен тексеруге болады ал азайтуды қосу мен тексеруге болады екен қане балалар қазір біз сендермен бір ойын ойнаймыз орындап көр сыныптастарыңмен текшелер лақтырып ойна ойынның ережесі бірінші бірінші ойыншы екі текшені лақтырады түскен сандардан мысал құрастырып жазады және де оны шығарады екінші екінші ойыншы кері амалды қолданып оны тексереді содан кейін ойыншылар рөлдерімен алмасады әр ойыншы екі мысалдан құрастырып шығарады және оны тексереді қанекей орындап көрейік жарайсыңдар балалар бүгін өте тамаша жұмыс жасадыңдар сабаққа қатысқандарыңа рахмет сау болыңдар балалар